Kabirge kulputas koyu durus pa? Kabirge kulputas koyu meselesine geletin bolsak, ondağa atın jazıp koyu, ay günün jazıp, nemese ruhun jazıp koyup jatat. Bunun barlığı negizi şariatımızda karastırılan. Biriler oğan haram deyip hüküm bergen bolsa, endi biriler makruh deydi, endi biriler ruhsat deyip aytat. Bırak İmam Ebu Hanifan şakirti Ebu Yusuf және сол сияқты имам Шафиғи, имам Хамбали, имам Маликилер, және сол сияқты ірі ғұламалар, егер де сіз құлпытас қойған кезде атын әшекейлеп, адамдарға мақтану үшін, өзіңді көрсету үшін жазатын болсаң, ол дұрыс емес, ол мәкрүх деп санайды. Яғни, жағымсыз іс шариғатымызға деп үкім берген. Ал егер де ол адамның кім екендігін білу үшін onun ұрпақтары келіп оны танып, соның артынан бір дұға қылып, Құран бағыштау мақсатында аты ғана жазылып қоятын болса, оған шариғатымыз рұқсат береді. Өйткені пайғамбарымыз ислам бір сахабаға оның атын жаңағы басына құлпытас белгі қоюына рұқсат еткендігі бізге жеткен. Осы негізгі дәлел болып саналады. Қазіргі таңда кейбір бауырларымыз өкінішке орай мынау мазарлардың, қабірлердің басына барып, құлпытастарын сындырып, оны жаңағы алып тастап жатыр. Бұл әрине шариғатымызға мүлдем қайшы нәрсе саналады. Ондағы мақсаттары бұл адамзат баласы барып соған табынып кетеді, одан сұрайды, одан тілейді, сөйтіп Аллаға серік қосады деген мақсатпен барып жатады. Әрине біз қазақ халқы бұрыннан ислам дінін білген халықпыз. Біз ондай мақсатпен қоймаймыз. Біздің мақсатымыз оның кім екендігін, қандай әулеттен екендігін, жаңағы оның ұрпағы оны танып біліп, артынан бір дұға қылып, Алладан тілек қылып, Құран бағыштап жүру үшін ғана қойылады. Сондықтан қазіргі жасап жатқан кейбір бауырларымыздың осындай келеңсіз істері ол шариғатымызға мүлдем қайшы нәрсе болып саналады. Сондықтан құлпытас қоюға жалпы пайғамбарымыз рұқсат етілген болса, және онда аты жазылуын рұқсат еткен болса, онда оған ешбір қарама қайшылық көрсетпеуіміз керек.